Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін біз автоционда келетін тесттердің 2-3 түрін қарап өтейік және сіздерге талдауымен түсіндіріп өтемін. Мұқият қарауыңыздар, құрметті оқырмандар. Бұл жаңа сұрақтар. Бұл сұрақтар әлі де ауысуда қазір. Қараңыз, көрсетілген траекториялардың қайсысы бойынша бұрылуды орындауға рұқсат етіледі. Құрметті оқырмандар, естеріңізге сала кетейін. Сіз автоционға барып экзамен тапсырған кезде 40 сұрақтың ең аз дегенде 32 сұрағына дұрыс жауап беруіңіз керек. Құрметті оқырмандар, сұраққа қайта оралайық. Көрсетілген траекториялардың қайсысы бойынша кері бұрылуды орындай алады? Қараңыз. Бізге A, B, V 3 траектория беріліп тұр. Жауап нұсқалары A және V траекториялары бойынша, V траекториясы бойынша, B траекториясы бойынша немесе барлық траектория бойынша рұқсат етіледі дейді. Құрметті оқырмандар, біз ережені еске алатын болсақ, жол жүріс қағидалары бойынша бізде кері бұрылатын жерлер, тыйым салынатын жерлер кері бұрылуға, ол темір жол өтпесі, көпірдің үсті, мына жаяу жүргінші өткелі, яғни мына B траектория бізде болмайды, B траекториямен жүруге болмайды. Мына жаяу жүргінші өткелінен кері бұрылуға болмайды. Себебі ол жерде жаяу жүргінші өтетін болса, басқа көліктердің жаяу жүргіншіні көрмей қалуына сіз себепкер болып қалуыңыз мүмкін. Одан кейін сіз тағы да мына жаяу жүргіншінің жолын жауып кедергі келтіресіз. Сол себептен бұл жерде болмайды. Ол өте қауіпті маневр. Енді A траекториясы бойынша, яғни пешеходқа дейін бола ма? Әрине, ереже бойынша ол жерден тыйым салынбайды. Және пешеходтан кейін, әрине, мына жерде де рұқсат етіледі. Бұл жерде ешқандай біркелкі сызық жоқ, сол себепті кері бұрылуға рұқсат. Мына жерде кері бұрылып жатып, егер алдыңыздан жаяу жүргінші шығатын болса, оған жол беріп барып, жүрісіңізді жалғастырасыз. Құрметті оқырман, яғни бұл жердегі жауап A нұсқасы болады, A және V траекториясы бойынша. Енді қараңыздар, құрметті оқырмандар. Міне, екі траекториямен де бұрылуға рұқсат етіледі. Мысалы, мына сұрақты қарайық. Құрметті оқырман, жол белгілерінің мағынасын дұрыстап түсініп алуыңыз керек. Жол белгісінің мағынасын түсінбесеңіз, сізде мына тесттен өту қиын болады. Жол белгісінің мағынасын түсіну үшін біздің мына осы каналымызда жол белгілеріне арнайы түсірілген видеолар бар. Соларды дұрыстап қарап, жол белгілерінің мағынасын, түрлерін дұрыстап түсініп алыңыз. Мына жағдайда қандай жол белгісі автомобильдердің 80 км/сағат жылдамдықпен жүруіне мүмкіндік береді дейді. Енді бірінші белгіні алатын болсақ, әрине ол 80 км/сағат жылдамдықпен жүруге мүмкіндік бермейді. Одан кейін екінші белгі, бұл жоғары жылдамдықтың шектеуі. Енді бұл белгіде мына 80 км/сағат жылдамдықпен жүруге мүмкіндік береді. Себебі 90-80-нен үлкен, сол себепті 80-мен жүруге болады. Және үшінші белгі, ол 60-тан жоғары жүру керек деген белгі. Және төртінші белгі, ұсынылатын жылдамдық 80 км/сағат жылдамдық. Және 5-ші белгі, ол елді мекенге кіру, ал елді мекенде жылдамдық бізде 60 км/сағаттан аспау керек. Одан кейін 6-ші белгі елді мекеннен шығу, яғни елді мекеннің аяқталуы. Сонда елді мекеннен шыққаннан кейін бізде жылдамдық 90 немесе 100 болады, иә. Енді қараңыз, бұл жерде қай белгілер рұқсат береді? Құрметті оқырмандар, сіз сұрақтарды қарап отсаңыз, бірден шатасу оңай, сол себептен де мұқият қарау керек. Мына жауап нұсқаларда өте көп, сол себептен де сізге шатасу өте оңай болады. Шатаспас үшін сіз жол белгілерінің мағынасын нақты түсінуіңіз керек, барлығын жеке-жеке талдап қарауыңыз керек мұқият, сосын барып жауап нұсқасын белгілеуіңіз керек. Енді мына жағдайда бізде 2-ші, 3-ші, 4-ші, 6-ші белгілер дұрыс жауап болып саналады. Құрметті оқырмандар, міне осындай көптеген сұрақтар бар. Егер сіз дайындаламын десеңіз, осы біздің каналдағы видеоларды қарап, біздің видеолар арқылы жол белгілерін, жол ережесін, қиылыстан өту кезектілігін барлығын түсініп алсаңыз болады. Назарларыңызға рахмет.